Төтенше жағдайлар министрлігінің комитет төрағасы сыбайлас жемқорлыққа қатысы бар деген күдік келінді. Бұл туралы сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет хабарлады. Комитет төрағасы ғана емес, аймақтық төтенше жағдайлар департаменті басшылары да пара алды деп айыпталуда. Бұл парақор ұсталған жалғыз сала емес, сыбайлас жемқорлыққа тосқауыл болмай тұр. Елдегі сыбайлас жемқорлық әртүрлі экономикалық, саяси, әлеуметтік, мәдени және тарихи факторлар әсерінің нәтижесі. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет жоғары лауазымды шенеуніктер арасында жемқорлықтың жүйелі фактілерін анықтау аясында төтенше жағдайлар министрлігімен бірлесіп, осы ведомствоның бөлімше басшыларының заңсыз әрекеттерінің жолын кесті. Айталық жасырын іс-шаралардың нәтижелері бойынша төтенше жағдай министрлігі өртке қарсы қызмет комитетінің төрағасы, сондай-ақ Шымкент қаласы мен Жетісу облысы бойынша төтенше жағдайлар департаментінің бастықтары парақорлық әрекеті әшкереленді. Буквально вчера нами была изобличена группа лиц высокопоставленных, среди них. Олар өртке қарсы қауіпсіздік саласындағы қамқорлығы үшін кәсіпкерлерден жүйелі негізде пара алып, тексерілетін ұйымдарды келісімшарттар жасау арқылы олардың қызметтерін сатып алуға және уақытта ақы төлеуге мәжбүрлеген деген күдікке ілінді. Пара сомасы 100 мыңнан 4 миллион теңгеге дейінгі аралықты құрайды. Парақорлыққа қаншама жылдан бері тосқауыл қойылмай келеді. Сол баяғы бәз қалпы, тек сомалар жемқорлардың есімдер мен салалар өзгеріп отырады. Күдіктілер назарға бірнеше рет ілікті. Жалпы күдікке ілінген компания өртке қарсы қауіпсіздік саласында және басқа да қамқорлығы үшін кәсіпкерлерден жүйелі түрде пара алды деп айыпталуда. Қарапайым құтқарушылар адам өмірі үшін өз бастарын қатерге тігіп жатқанда, бастықтары өз қалталарын қампайтудың қамымен жүрген. Басқа салада да осындай жағдайлар анықталды. Білім беру саласында 102 қылмыстық іс қозғалды. Бухгалтерлерден басқарма басшыларына дейін 8 миллиард теңгеге жуық шығын келтірілген. Основная доля похищаемых бюджетных средств приходится на фонд оплаты труда педагогов. Ұрланған бюджет қаражатының негізгі үлесі бюджеттік өтінімді негізсіз асыра бағалау жолымен мектеп деңгейінде алдын ала кепілге қойылған педагогтердің еңбегіне ақы төлеу қорына тиесілі. Пайда болған үнемдеу еңбекақы төлеу қорына ауысады және оны білім бөлімі үлестес мектептер арқылы бөледі. Мектеп директорлары мен бухгалтерлері бухгалтерлік есеп жүйелерінің қазынашылықпен және басқа мәліметтер базасымен интеграциясының жоқтығын пайдаланып миллиардтаған бюджеттік қаражатты ұрлап кетті. Ұрлық фактілері білім бөлімдерінің басшысы мен мемлекеттік аудиторлардың көмегімен ғана орындалған. Айта кетейік, сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметтің жемісті жұмысының нәтижелері бойынша бизнеске жол жобасы аясында 400-ден астам бизнес проблемасы шешілген. Соңғы жарты жылда ұсынымдар бойынша 20 мыңнан астам кәсіпкерлерге әсер еткен 400-ден астам проблемалық іс шешілді. Бизнес үшін әкімшілік кедергілердің ең көбі жер қатынастары саласына тиесілі. Мемлекеттік сатып алу жүйесінде де үлкен проблемалар бар. Алайда сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет араласқаннан кейін 220 бизнес субъектісі алдындағы қарыздар толығымен жабылған. Антикор мен Алматы қаласы Урбанистика басқармасының бұрынғы басшысы ұсталды. Бүгінгі таңда мегаполистің жер қатынастары саласындағы жүйелі сыбайлас жемқорлық фактілері бойынша қылмыстық істер тергелуде. Сондықтан ұсталмаған ұры емес деп жүріп, көп асқанға бір тосқан болары анық. Тек олар халыққа тиесілі байлықты қалтасына түгел баспай тұрып, тұтылы күрес күшейсе игі. Айдана Каримова, Гүлнар Умарова, ТДК 42 телеарнасы.